Алғашқы сирей технологиялық дайындық пәннің оқытушыларына арналған республикалық ғылыми әдістемелік конференция өтті. Нөмірі бірінші оқушылар сарайының ғимаратында өткен іс-шара кәсіби құзыреттілігін дамыту және технологиялық оқыту жол картасы аясында ұйымдастырылды. Оған қалалық әкімдік, күштік құрылымдар мен қоғам өкілдері қатысты. Ишара алғашқы әскери технологиялық дайындық мұғалімдерінің пәндік білімі мен педагогтерге қолдау көрсету бойынша кәсіби құзыреттіліктерді дамытуға бағытталған. Жиынға генерал-майор Сабыр Рахымов атындағы республикалық жасылан мектебінің курсанттары да қатысты. Солардың бірі Дулат Омаров, болашақта әскери қызметкер болуды көздеген ол, тәжірибелік дайындық кезінде түрлі дағдыларды үйренетінін айтты. Болашақтағы әскери жоғары оқу орны қатты дайындайды. Ол бірінші орында бізде ОБТ. Ұлттық бірыңғай тестілеу сол жаққа бізді қатты дайындайды, ал практика жүзінде бізде көпті физически және де ОБТ жағына көбірек қарайды. Және бізде практика жүзінде АК-47 және де ОЗК сол сияқты көптеген сондай болашаққа не керек оқу орындарына дайындайды практика жүзінде. Жиын барысында халық қаһарманы, Ұлы Отан соғысының ардагері, тұңғыш армия генералы Қазақстан Республикасының бірінші қорғаныс министрі Сағадат Нұрмағамбетов пен Ұлы Отан соғысының ардагері Рахымжан Қошқарбаевтың 100 жылдығына арналған сурет пен әскери қару-жарақ, әскери киім үлгілері көрмесі ұйымдастырылды. Әскери технологиялық дайындық пәніне арналған іс-шараның мақсаты білім беру ұйымдары мен жастарды әскери қызметке дайындау, өскелең ұрпақтың патриоттық сезімін ояту. Республикалық ғылыми әдістемелік конференция бұған дейін Астана, Алматы қалаларында өткен. Жиын пленарлық сессия және секциялық отырыс болып екі бағытта өтті. Біз осы қазір қандай жолға баруға, қалай қазір өзіміздің мына жастардың әскери дайындығын көтеруге сол үшін сол бір әңгімелесіп, бір қорытынды шығаруға қалай енді сосын өзіміздің ойларымызды осын бәрін айтып, бір бағдарларымызды қалай өзгертуге сол үшін жиналып осында жүрміз. Өткізгендеріміз сол себебі, бірінші себебі солына көтеруге, жаңа деңгейге көтеруге, мына жас өзіміздің балаларымызды дайындауға. Біздің балаларымыз мына 36-шы бапқа конституцияларымыздың. Сол олар бәрі борыштары мемлекетті сақтауға. Сол үшін біз оны деңгейін көтеруге тырысып жүрміз. Айта өтейік, әскери іс-шараға Сабыр Рахымов атындағы жасылан әскери мектебінің курсанттары, алғашқы әскери технологиялық дайындық пәнінің педагогтері мен жас сарбаз қозғалысының тәрбиеленушілері қатысты. Нұрлан Пайызов, Амантай Әуелбеков, Диана Алиқызы, жаңалықтар.